Бірге мен, Маша. Қалайсыздар, достар? Иә, менің жаңа скайблогыма қош келдіңіздер, достар. Бүгінгі бөлімде дейтін келесі кезеңге өткен болатынбыз. Алдыңғы бөлімде скайблогта, достар, короче, біздің скайблог мынандай скайблог қой. Короче, мынаның үстіне, короче, қазамыз. Осындай заттардың бәрін өзім жасаймын ағаштан, сосын тұрамыз да жерді қазамыз, жерден бір бәле тауып алатын боламыз. Иә, достар, бүгінгі бөлім өте қызықты болайын деп тұр. Видеоның басында айта кетейін, достар, давайте бәріміз арнаға жазылып кетейік. Астында қызыл «Подписаться» деген керемет кнопка бар, соны басып жіберіңіздер, достар. Тіркеліп кетіңіздер маған және де лайктарыңызды басуды ұмытпаңыздар. Давайте, достар, комментарийға жазып кетейік. Тағы да осы скайблогтардан не қызық көргілеріңіз келеді, солардың бәрін осы астына жазып кетіңіздер, осы комментарияға. Сол кезде мен, достар, оларға да ұнаса, достар, осы скайблогтарды іздеп, сіздерге арнап шығаратын боламын. Иә, бүгінгі бөлімде осы скайблогтың келесі бөліміне өткен болатынбыз. Алдыңғы бөлімде дейтін, достар, бұл скайблогтан біз дейтін темір адамның, достар, костюмін тауып алған болатынбыз. Иә, персонаждарын полный тауып алған болатынбыз. Сондықтан, достар, бүгінгі бөлімде не қызық күтіп тұр, достар, сіздер білесіздер, мен білмеймін. Сондықтан, достар, давайте соңына шейін видеоны қараймыз, өте қызықты болады деп ойлаймын. Так, давайте сундукта, мә, сундукта әдеттегідей ештеңе жоқ. Әрине, бізге, достар, әрине, ағаш сындырып жаса деп тұр ғой бізге. Короче, давайте, достар, ағаш сындырып, сындырып, сындырып алайық бәрін. Давайте, достар, бәріміз арнаға тіркеліп кетейікші. Өйткені, достар, бізде әлі де подписчик саны жиналмай жатыр. Адам көреді, просмотр бар, бірақ подписчик жоқ, достар. Сондықтан давайте бәріміз тіркеліп, 1000 подписчикке жетейік, достар. Содан кейін мен күнде күнде видео түсіре беретін боламын. Давайте, достар, мына жерге о, мынаны қараңыздар, екі ағаш түсті маған дейтін. О, екі ағаш бүйтіп қойып жібереміз. Тағы да бір ағаш қойып жіберсек, әдемі болып кететін еді. Е, так, әдемі болып кететін еді. Так, оп, все, мына ағашты алып аламыз да, былайынан хоп деп бүйтіп верстак жасап алайық. Верстак, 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 хоп, мына жерге верстак қоямыз да. Бізге енді, әрине, қазір күрек жасап алу керек, әйтпесе біз дейтін жерді қалай қазамыз қазір қолмен? Давайте күрек алып алдық, достар. Болды, достар, ал кеттік жемдеп, достар, қаза береміз. Ох, мынаның астын, о, уже, достар, тесік шығып жатыр, қараңыздар, алдыңғы бөлімдегідей. Мына қараңыздар, алдыңғы бөлімде де осындай паутиналар ма, в общем, бір қорқынышты бірдеңелер. Мына жерде ештеңе жоқ па? Так, достар, ештеңе жоқ екен, прикинь, мына жерде. Давайте мына жердің бәрін қазып, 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 қап таза қылып тастайықшы, а то мынадай шығып кетті уже бар ғой. Мынаның бәрі дейтін адамның көзіне жаман болып көрінеді бар ғой. Так, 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 тез тез қазып аламыз. Біздің дейтін неміз бітіп жатыр ғой, уровеніміз бар ғой недегі. Так, хоп, хоп, бәрін, бәрін, бәрін қазып тастаймыз жер. Так, хоп, достар, мына қараңыздар, достар, біз тауып алдық, прикинь. Мына қараңыздар, ойбай, мен түсіп кеттім мүмкін. Мына жердің бәрін сындырып тастайын. Ема, достар, мына халықтың коллекциясы болып тұр ғой осында. Ема, достар, прикинь, бүгінгі бөлімде біз халық таптық. Сіздер біліп тұрсыздар ғой, иә, сонда? Ема, айтпайсыздар ма? Неге айтпайсыздар? Короче, достар, видеоға лайк басып отырамыз. Ема, халықтың коллекциясын тауып аламын деп ойлаған жоқпын мен, прикинь, достар. Так, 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 мына жердің бәрін, ой, ё-моё, уже сынып қалды бәрі. Так, достар, ема, достар, изумруд тауып алып, прикинь. Так, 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 давайте бәрін алып аламыз. Так, оп, хоп, оп. Ема, достар, қаншама изумруд! Мына ауылға барсам, байимын ғой мен, достар, мына жақтан, мына изумрудтан бәрінен, достар. Так, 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 мына жердің бәрі неге қап қараңғы? Так, аспанды ашып жіберейікші, достар, қап қараңғы екен. А то қазір мен сіздерге халық көрсете алмай қаламын, дұрыс бар ғой. Так, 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 менде дейтін бар ғой, в общем, 62 блок бар. Қазір мен ана жаққа барып не жасап келейінші, күрек, а то дейтін болмай жатыр че то. Күрек жасап келіп, достар, әдемілеп. Изумрудтан күрек жасай алмаймыз, ә? Ондай жоқ, ә? Ондай бар ма? Или изумрудтан? Жоқ, ондай жоқ екен ғой. Короче, жасай аламын ба деп едім. Так, жарайды, кеттік. Мына екеуінен тұрамыз да, ағаштан оп еткізіп бүйтіп. Так, тағы да бір палка алып жіберейік. Вот так, оп и оп, достар, үш не болады бізге, жетеді. Так, давайте мына жердің бәрін сынтып шықшы. Мына жарықтың бәрі керек бізде. Мына жерде факел жоқ екен бар ғой, сонысы қиын болып тұр. Қазір мен, достар, сіздерге көрсететін боламын халықты. Достар, өте қызықты, видеоның соңына шейін қараймыз. Так, оп, оп, так, аха, мынаны былай, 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 мынаны сындырып тастаймыз, сындырып тастаймыз. Давай, давай, тез тез сынсайын, не ешек бассын. Так, о, жерге түсіп кеттім. Так, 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 давайте, давайте, мына жерлерді қазайық. Мына жерлер қап қараңғы жерлер бар ғой. Так, оп, давай, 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 тез, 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 тез. Мен подписчиктеріме көрсетуім керек бұл заттардың бәрін, а то дейтін подписчиктер ренжіп қалады қазір көрсетпесем бар ғой, «Маша көрсетпеді» деп. Давайте, достар, Маша Медведь үшін, Маша үшін давайте бәріміз бір біріміз маған тіркеліп кетейік, достар. Бәріміз қазақ ютубын қолдайық деп айтқым келеді. Так, басқа не айтамын енді? Деп. Почти болады, достар. Мына қараңыздар, достар. Ойбай, мен киіп алдым, мен Халыққа айналып кеттім. Прикинь, достар, мына қараңыздар. Так, ой, достар, ой, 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 шошып кеттім ғой. Достар, мынаны көрдіңіздер ма? Ема, достар, мынаны қараңыздар. Халк, достар, прикинь, Халыққа айналып кеттік біз дейтін. Давайте мына жердің бәрін бүйтіп. Ой, ой, ойбай, ой, ой, ема, достар, жарып жібердім мен мына жерді. Так, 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 так. О, давай, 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 давай. О, достар, мен қолымнан келеді екен, прикинь. Мына қараңыздар, мыналардың тұрсын. Ема, жерге құлап кетпеу керек енді, достар. Ема, мынаның, достар, дейтін несі жаман екен. Давайте мен төбеге көтеріп бүйтіп. Ой, ой, ой. Так, так. Так, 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 қайттан, қайттан, қайттан. Жерге түсіп кеттік қой. Хоп, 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 хоп. Давай, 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 қолымнан келеді. О, міне, достар. Вот. Мә, достар, мына қараңыздар, алманы алып аламыз, қарным ашып жатыр менің как раз. Ема, мынаны дейтін, достар. Мә, достар, мына қараңыздар. Их. Их. Так, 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 жайма, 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 құтырма көп. Достар, мынаны қараңыздар, үш Халк тұр әлі дейтін, осыны киіп көрсетуім керек қазір сіздерге. Вот, достар, қараңыздар, мынаны дейтін, мына қарасаң, ағаштың түбін де қалдырмадым ғой мен, ойлаңыздаршы. Так, тағы қандай нелер бар мынаның? О, о, достар, қайта машаға айналып кете алады екен, мына қараңыздар. Мына бетім көп көмек кетті, мына не болып кетті? Так. Ой, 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 шошып кеттім ғой. Ема, достар, так, давайте мына жерге мініп алайық. Так, давайте мынаны көрейік. Ал мынандай, мынандай жасыл түрі бар екен, достар. Мындай жасыл енді мынаумен бірдей деп ойлаймын. Давайте мен қызыл түрін кигім келіп тұр. Қызыл түрін киіп көрейік. Так, оп, хоп, хоп. О, мінекей, достар. О, бұл да сондай ау деймін. О, мына қараңыздар. О, достар. Ема, бәрін жарып жібере алады екен ау. Так, мықты, мықты. Ема, достар, мына скайблоктың не қылып жіберді мына скайблокты вообще? Так, жаман жаман қылып жіберді ғой. Так, давайте қайтадан бүйтіп машаға айналып кетеміз. Мына машаға айналғаны күшті екен. Так, и және де мынаны киіп көрейік, достар. Кет. Хоп. О, мінекей, достар. Давайте, достар. Мынаған, мынаған мініп. Ей, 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 ей. Бәсе, міне өйстіп мін ма? О! О, достар, қараңыздар. Мына ағаштың түгін қалдырмады. Ойлаңыздаршы, дәу ағаш тұр еді. Дәу ағаш тұр еді, соның бәрін, достар, сындырып тастадық. Енді қазір дейтін бізде изумрудтар, изумрудтардың бәрін жинап ауылға барамыз енді қазір. Бірге ауылға барып, осының бәрін, достар, көрсететін боламын жительдерге бар ғой. Жительдер вообще шок болатын шығар қазір дейтін мынаны көрген кезде. Мына төртеуін де алып кете қояйын онда мен дейтін. Так, оп, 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 оп. Мынаны киіп аламыз. О, достар, ауылға құр қол қайтпау керек. Так, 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 осыны алып аламыз. Осыны алып аламыз. Все, достар. Так, біреуін киіп алайын да, осы ғой ең мықтысы. Так, так, болады, иә. Осыны, осыны бүйтіп, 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 аны түзеп, түп қылып қойып алайық. Бүгінгі бөлімде енді, достар, Халктың коллекциясын тауып алған болатынбыз. Видеоға лайк басып, арнаға жазылуды ұмытпаймыз, достар. Келесі бөлімде тағы қандай қызықты видеолар түсірейін, соны комментарийға жазып кетіңіздер. Иә, өте қызықты болды деп ойлаймын. Соңына шейін қарағандарыңызға көп көп рахмет. Давайте, достар, келесі бөлімде көріскенше. Давайте.